Жұдырғы жуан басшы жұмысынан қуылды. Түркістан облысында қарамағындағылар қызметкерлерді ұрып соқты деп айыптаған полиция полковнигі қызметінен босатылды. Қазығұрт аудандық полиция бөлімі басшысының орынбасары Бауыржан Алдабергенов күн көрсетпейді деп бір топ тәртіп сақшысы шағымданған. Тіпті білдей басшының жұмыс уақытында іш киіммен жүрген видеосы әлеуметтік желіге таралды. Осыдан кейін қызметтік тексеріс жүргізіліп, нәтижесінде полковник шеніндегі басшы орынбасары қызметінен босатылды. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 362-ші бабымен сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар, қызметтік тәртіп пен заңдылықты нығайту, жеке құрам арасында сыбайластыққа жол бермеу бойынша кешенді шаралар өз жалғасын табуда.